Дәл бүгін Азия дауысы сахнасында Қарекет қайырымдылық қоры 932 баспананы Айгүл әженің отбасына сіздермен бірге табыстаймыз. Жақсылық жасап жарысып, бақытты өмір кілтін әрқашан сіздермен бірге Халық қоры атынан бірге табыстайық. Айгүл ханым, сіздер жалғыз емессіздер. Халық сіздермен бірге. Рахмет, Алланың нұры жаусын. Міне, мына титімдей қызым емшекте, Ғабит, биыл төртінші класс оқып жатыр. Осы үш балаға анасының аманаты ғой. Жыламаңыз. Көзім бірде көрсе, бірде көрмесе де, әйтеуір осыларды жетектеп жүрмін. Қарекет қорына айтар алғысым шексіз. Жылаған сәбилердің жүрегіне нұр сыйлап, қабақтарына түскен кірбіңін селкен Қарекет қорына, Гүлмира Мұқанқызына, Айдана Қалыбайқызына, өнер қыранда